Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама. Бірге таңдаймыз, біз өздерімен тікелей эфирдеміз. Тұрмысқа қажетті кез келген мәселенің шешімін бірге таңдаймыз. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз, балалардың джинс киімін жаңартып, шаш күтімі туралы маманнан кеңес аламыз. Және үйде отырған әйелдердің уақытын дұрыс ұйымдастыру әдістерін бірге анықтаймыз. 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз және барлық әлеуметтік желі тек сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Хабарласыңыздар, өз тәжірибеңізбен бөлісіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Әрбір бесінші қыз келіншек шашын бояйды десек, оның кем дегенде екеуі шашына ешқандай күтім жасамайды екен. Сол үшін тәжірибе жасаудан қорықпаймыз дейді біздің стилист маман. Бар болғаны әйел затының жасын, бет пішінін, тіпті мінезін ескеру шарт екен. Сонда ғана сіз өз табиғатыңызға жақын шаш үлгісін тауып, көптен ерекшелене аласыз. Оны қазір байқап көрейік. Шашқа бүгін пайдалы біраз қызықты ақпараттар, пайдалы кеңестер, майлы шаш, құрғақ шаш, шашы өспей жатқан адамдарға бірнеше қызықты пайдалы маскаларды айтып өтеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Алғашқы біздің қонағымыз Кенжебек Кәденов келіп отыр екен, стилист. Халықаралық деңгейдегі стилист Кенжебек, келіңіз. Сіз енді көп күттірген атасыз ғой сонда. Сәлеметсіз. Қайырлы күн. Қалайсыздар? Көңіліңіз қалай? Керемет. Келіңіз. Студияға тағы да қош келдіңіз. Сізді көргеніме қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Қазір нағыз маманнан көрермендер кеңес ала алады. Ең өзіңіздің кәсіби деп айтып жатамын ғой. Нелерге қарағанда шаштың емдеуіне қарап. Кезінде, мынандай маскалар, арнайы бір шетелдерден алып келмес бұрын, біздер де қарапайым маскаларды үйде жасап пайдаланатынбыз. Әлі күнге дейін жасаймыз. Өйткені қол жететін кісілер аз ғой. Жоқ, енді аз болса да, мысалға ақшасы болып тұрса да. Дүниедегі жаңағы алдына жасап жатқан кісілер жоқ қой. Менің ойымша Кенжебек ол ақшада тұрған дүние жоқ секілді. Ақшасы болып тұрған адамдарды өзінің үйде жаңағыдай жасап, әдемілеп, бастарына жаңағыдай жағып, күтетін әйелдерді кездестіреді. Жасағанын көрген жақсы дейсің ғой. Сондықтан мен қазір көрермендерді ақшасы бар жоқ деп бөлмей-ақ, барлығына бірдей пайдалы осы ақпараттарды және пайдалы маскаларды айтып өтейік. Қазіргі кезде қандай маска актуалды? Енді қазір екінің бірі, екінің бірі келіншек, қыз келіншектер шаштарын ағартып, сарғайтып жатыр. Сондықтан ол кісілерге... Колорирование, колорирование, балаяж, амбре деп жатамыз, өте көп қой енді. Оның бәрі кішкене зиянды болып келеді. Сондықтан сол кісілерге әрі қарай тағы да сондай бейін жасап, сондай бояу жасау үшін немен қоректенеміз шашты. Соны жасап өтейік. Жақсы? Жасап өтейік мұны, көрермендер сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Алдымызда міне қазір лимон. Оған кіреді, лимон, зәйтін майы, жұмыртқа, үшеу емес, бірақ бал. Бал. Сосын мыналарды бөлек пайдаланамыз, бұл құрғақ шашқа ма әлде майлы шаштарға пайдасын тигізе ме? Бұл жаңағы шашы түсетін, шашы өспей жататын, сынып қалатын. Енді шашы менің бар ғой, Кенжебек, соңғы кездер сынады өткені біздер анау деген күнде-күнде плойка, күнде-күнде өте жоқ. Соған бұл өте-өте керемет өзін үлесін қосады. Түбіне де шаштың барлық ұзын. Түбіне де, бәріне де. Жақсап жағамыз. Жағып, жаңап шапчықымыз кейіп, сағатта жүріп, жұлып сау болады. Тамаша. Ендіше, біз нені қосамыз қазір? Ал, сіз жұмыртқа жарасыз ғой, біреуін. Айтсаңыз болды. Жұмыртқаның сарысы мен ағын ажыратпаймыз барлығ. Бір қасық қана. Зәйтін майы. Сіз бал қоса беріңіз. Көріңіз. Бір қасық. Лимон шырын. Лимон шырыны қышқыл ғой. Қышқыл болғанда бұның пиашы несі бар ғой. Ол шаштың
Ана түбіндегі... Түбіндегі нелерін разрешение беріп ашады. Талшықтарына. Талшықтарына ашады. Сон ашып, содан кейін бұл жаңағы дүниеміз, жағып атқан зәйтін майы, балымыз бар, бәрі кіреді ішіне. Сонымен ем болады. Тағы да бір рет айтып өтейік, яғни шашын бояп, науға сары түске бояп, қызыл түске, көк түске бояған әйелдердің шашы күйіп қалып жатса, және де үтікпен, плойкамен көп пайдаланатын әйелдерге бұл маска өте жақсы, ал ер азаматтарға пайдасы бар ма? Әрине. Түсіп жатса, шаш түсіп жатса да? Күйіп жатса, құлап жатса. Керемет, енді қараңыз, бір жұмыртқа бар болғаны, бал бір қасық. Бір қасық зәйтін майы, яғни оливковай масылы, орысша айтқанда, және де лимон шырыны. Осы төртеуін. Қарашы, сұйықтау болып шықты бұл шашқа жаққан кезде ағып жаңағыдай. Бірақ енді салафан кейіп алатын шығарымыз? Иә, әрине. Пакет есім шапочка дейміз ғой, соны кейіп, сосын орамалықтарын тартып, бір сағаттай жүріп, сосын шайып тастаймыз. Шайып тастаймыз. Бұл масканың бірінші түрі. Енді біз екінші түріне көшейік. Балыңыз ерген жоқ, айтпесе ерсе, кішкене қойыла болады. Сондықтан бұл асығыс нәрсе болғаннан. Асықпай осы масканы жасаймыз. Кезінде сіз енді білмеймін, қалай өзіміз үйде әжеміз жаңағы айран. Мен әк біл атырқы соң айтын. Сол айран, не болмаса, айранның көк суы бар ғой. Айраннан анау жаңағы марліге. Дәкеге айранды салып қоямыз құрт жасау үшін. Айраннан қалғанына көк су болады ғой. Сол көк судың шашына жақсы, шаш жақсы ашылады деп соны пайдаланатын. Өз басында пайдаланып көрген кенжебек маған ет қарамаңызша. Керемет көмектесетін. Жоқ енді ол кезіндегі жаңағы тәсілдер ғой. Қазір Құдайға шүкір, сіз сияқты стилистердің арқасында шашымыз аман қалып жүр. Өйткені 10 жыл телевидение саласында жұмыс жасап, ондай маскаларды пайдаланбасақ, әрине қазір шаштан шаш қалмаушы еді. Хабарласқан көрермен бар, тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз бе. Тікелей эфирде, сіз тыңдап тұрмыз сізді? Сәлеметсіз бе, мен келген қонаққа сұрақ қойайын деп едім. Кенжебек есімі, иә? Тыңдап тұрмыз. Мен шаштарым ұштанып кете береді да, соған қандай маска жасауға болады, және ұштанып кеткен шаштарымды орап қайшымен қырыққа дұрыс па, әлде дұрыс емес па, соны сұрайын деп едім. Анау үтікпен, плойкамен көп пайдаланасыз ба? Жоқ, көп пайдаланбаймын, бірақ бір жыл бұрын шашын астын күйдіріп едім, амбре жасап едім, одан кейін барып шаштарым жылтырамай ұштанып кете беретін болды. Түсінікті, түсінікті. Сіз енді бағанан бері біздің бағдарламамыз басынан бастап көріп жатсыз ба? Көріп жатсаңыз, мұны жаңа атап өттік, ең глобалдық, ең керемет ем, шаш түскенге, қиылғанға, өспейтінге, түсетінге жасайтын дүние. Ал арғарай шаш ұштарын емдейм десеңіздер, қазір арғарай айта өтеміз. Шашты негізі ұштанған шаштарды қиып тастау керек қой, Кенжебек. Өйткен ол өлген шаштар ғой. Оны өз-өзіңмен бірге жаңадай ұстап, ол емделет деген бекер. Шыны болып кетеді. Иә, менің ойымша емдеп, оның егерде кішкентай ұшын ғана қиып тастаңыз, шүкір басаман болса шаш өседі. Дейсіз ғой. Енді емдесеңіз ары қарай шашыңыз өседі ғой. Менің ойымша амбре жасағаннан кейін түсінем, қыздар енді әлине сәнді... Жаса бағасын ол солай тұрат деп жүре береді. Өйткені түбі оның қараймайды, сарғаймайды, өйткені оларға өте ыңғайлы. Өйткені нәтіс жүре береді ғой. Әдемі болып. Нау жүре өте өте береді. Түбінен ақ шаш өспейді. Сондықтан жүре береді, мына жаққа қарамайды. Сондықтан қыздар, мына жаққа қарамасаңыздар, мына жақты емдеу керек қой кішкене. Шаштың ұшын, иә? Шаштан ұштарын, май жағып, көбіне май жағындар. Қандай май жаққан дұрыс, Кенжебек? Енді қол жетінді репейный масыларын дейміз. Кассор дейміз. Енді қазір майлардың түрлері көп қой, әр түрлі, фирмада әр түрлі. Және қымбат емес, бағасы 500 теңге. 480, ал. 480, иә, 500 теңге. Сондай майлар бар, шын айтам, үйде 2-3 майдың түрі бар. Анда санда сол майды жағып қойсаңыздар, шаштың мұна түбі, мұна ұштары, ұштары майланып кетіп жатады ғой. Содан кейін айтып өтетін, оны жаңа майды жаңағы жасайсыз, укладка жасайсыз, бералайсыз, одан кейін жаңағы воск дейміз, гель дейміз ғой. Соның орнына жақсаңыз болады. Өйткені ол ем береді, жылтырлап береді. Сондықтан соны жағыңыздар. Иә, осы ретте мен ақпарат айта өтейін. Шашта бояу ұзақ уақыт тұрсын десеңіз,
су сабынға 1-2 тамшы спирт ерітіндісін құйып жіберіңіз. Сонда бояу қанық, әрі шашыңыз жылтырайтын болады. Тағы да бір әдіс, шаштың түбі өскенде бояу кетіп қалмас үшін 5 ас қасық шайды жақсылап қайнатып, сонымен де шайсаңыз болады. Сонда бояу ұзақ сақталады екен. Ал енді біздің келесі маскаға көшек, Кенжебек ол. Ал айранды айтып кетейік. Бұл өзі бөлек-бөлек жұмыс істейді. Қандай мөлшерде құямыз? Жоқ, осылай тұра берсін. Осылай тұра берсін. Мұны қозғамаймын, сөйткені айтып кететін дүние бұл. Жақсы. Енді көп жаңағы түптері шаштарын май болып келеді. Майлы болып келеді. Майлы болып келеді, бірақ түптері майлы болғанымен ұштары құрғақ болып келеді. Сондықтан оқысыздерге айтатыным, жаңа кір шашына, жұмаған шаштарына айранды жағып, теріне. Шаштырына, құйқасына әбден сындырып жағып, одан кейін мұна шаштың ұзындығына қаймақ жаса керемет болады. Қаймақ па, айран ба? Айранды түбіне жағасыз. Түбіне жағасыз. Ол кептіреді. Ұлғайтады. Жылтыратады. Амына жақтағы жаңағы өзін... Шаштың ұзындығына, иә. Шаштың ұзындығына кеуіп қалған жаңағы пасичон. Иә. Иә, сонда шаштың... Шаштың кеткен шаштарға қаймақ жағымыз. Ана майлы ғой. Сонсап, жарты сағаттан кейін жуып тастайсыз. Керемет болады. Енді үйде болса дүкеннің қаймағын, кейде қаймақ ыдыстың түбінде де қалып қояды ғой, қою болып. Оны кейде қойшы мынау бір жеуге келмейді деп айтып жатамыз. Сол кезде оның барлығын лақтырмай, шаштың мынандай ұштарына да мүмкіндік болып жатса, әйелдер енді үйде отырған әйелдерге де тіптен жақсы. Мысалға қазір бүгін үйде болам ғой, ешқайға шықпаймын дейтін біздің қыз келіншектерге айтамыз. Қаймақ жағу дегенді. Иә, үйге барып қаймақ жағам ау деймін. Бірақ енді мен арнайы стилистерге барып, өздері маскаларын жағып, жаңағыдай көмектесіп жатады. Дүй тұрған мен күнделікті тікелей эфирде. Мынаны көріңіз енді. Міндетті түрде көремін. Міндетті түрде осы жасап қойдық. Хабарласқан тағы да бір көрермен бар, тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз ба? Тікелей эфирде тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз ба? Иә, сәлеметсіз аға, қайырлы күн. Мына мен бір дос жігітім бар, сол шашы түсіп қалды, соған не істеуге болады? Шашы үстіңгі жақтары ма, барлығы түсіп қалды ма? Тақырлап? Жандары сол төбесі арты түсіп жатыр, сол шаштары не істеуге болады? Иә, досымның дейді, яғни жан жағында мына шаштары түсіп жатыр дейді. Яғни ол стресстен болуы мүмкін, ішті жағдай, ағзаны содан кейін енді арнайы маман стилист өзі жауап берсін, бірақ енді мен кейде шаш түсіп жатқан ең бірінші мен стресстен деп білемін. Оның енді біріншіден бізге емес, ол дерматологқа бару керек. Бірінші дерматологқа барып көріну керек. Содан кейін барып оқыс өзі көреді. Қазір тоқпен жасайтын көп дүниелер бар. Оятатын түптерді, тамырларды оятып, шашты қайтан дүние келтіретін жаңа дүниеміз бар. Талшықтарын оятатын дүниелер. Соған жүгіну керек. Енді аға, мен тағы да бір масканы айтып өтейін. Өткен бағдарламада мен айтқам, сол жайында біраз әлеуметтік желіге сұрақтар келіп түсті. Осы ретте тағы да қайталап өтейінші. Мынау кәдімгі қарапайым спирт бар ғой. Сол спиртке қызыл бұрыш кішкентай ғана, мынандай чили бұрышы дейді ғой, чили бұрышы, сосын 2-3 сарымсақ, чеснок. Оны банкіге саламыз да 2 аптадай қойып қоямыз. 1-2 күн сайын араластырып тұрамыз, шайқап. Оның барлығын 2 апта өткеннен кейін, 2 апта өткеннен кейін, анау ашшы болады өте. Мына шаштың түбіне, терісіне. Тамырларын оятады. Иә, кішкентай-кішкентай қылып жағасыздар оны. Ол өте ашшы, оны көп ұстаудың қажеті жоқ. Егер теріңіз жұқа болатын болса, жарты сағат ұстап, жаңағыдай бызылдатады өткені үші. Сондықтан бір... Иә, 10-15 минут ұстасаңыз жетіп жатыр. Алғашында 10-15 минут. Содан кейін барып, сусабымен, яғни шампунмен жуып тастайсыз. Соны 1-2 күн сайын, аптасына 2 күн, не болмаса аптасына 3 рет соны жасасаңыз, шашы түсіп қалған, тіпті таз болып бара жатқан бастар бар ғой, соларға да жақсы көмектесіп жатыр. Мен өзім соның нәтижесін көргем. Біздің өнер азаматтарда соны пайдаланған, мен өзім сол кісілердің ауыздан естігем. Сондықтан сол бірінші тәсілді пайдаланып көріңіз. Ол болмай жатырса, әрине іштегі бірінші ағзаны жөндеу керек. Асқазанды, бауырды,
іштегі барлығын жөндеп болғаннан кейін барып, витамин іш барып, дәрумендер, енді ол бармай жатса, кейде гена қуалайды. Иә. Ол атасында, иә, ол әжесінде сондай болып жағдай, мысалға, ақшашта генетикалық. Иә, қуады. Қуалап келеді өзі. Әкесі жағынан не болмаса, туған туысқандарында ақшаш көп болса, жас болып ағарып жатады шаштары. Иә. Менің нағашыларымда ақшаш өте көп, сондықтан менің ойымша сол да маған жұғып келе жатқан секілді. Мұж жасың келген шығар. Кенжебек. Енді мен мен ойлаймын, мысалға, ақшаш кейде 40-тан асып 50-ге жақындап барып шығатын секілді. Кейде бір дәруменнің жетіспегендіктен ақшаштар шыға бастайды. Шығады әрине. Шаш түсе бастайды. Yeah. Қазіргі кезде радиация ғой, барлығымыз мысалға смартфонда күні-түні жанында отырамыз. Дәруменге толы тағамдарды көп жемейміз. Мүмкін содан да болуы мүмкін. Ауа райына айта берсең өте көп, бірақ та ең басты оңай тәсілді пайдаланыңыз. Енді ол болмай жатса, бізге хабарласыңыз тағы да. Енді мынау шаш бояу туралы айтып өтсеңіз. Шаш бояу, әртүрлі шаш бояу. Шашты көрермендер сұрап жатыр, WhatsApp-тан сұрақ келіп жатыр. Кенжебек мырза дейді, шаш бояу туралы айтып өтсе дейді. Шашты қаншалықты жиі бояу керек? Шаш енді әртүрлі шаш болады ғой. Қызартып бояйды, ағартып бояйды. Ақ шаш түскен кісілер бар. Түптері қара, өздері ақ шаш жүретін қыздар бар. Енді бір айда, бір жарым айда болатын дүние, бояп тұру керек. Бояған жөн. Шашты боямай-ақ тонизируй деп айтып жатады ғой сіздер. Ол боянғанмен бірдей ме, әлде бірдей емес пе? Ол енді жаңағы боялған нәрсе ол кішкене өңбеді ме? Ал тонизирован нәрсе ол бетін ғана әрлеп, уақытша ғана жүретін нәрсе. Уақытша ғана. Уақытша ғана, иә. Опа жағамыз ол бетімізге, сол сияқты. Сосын барып жуған кетіп қалатын нәрсе. Яғни көп шыдамайды, бір аптаға шыдайды әрі кетсе. Енді екі апта дейікші. Иә. Ал енді шаш бояған ол бір жарым айға шыдауы мүмкін. Енді бір ай, бір жарым ай. Одан көп болса кісілерге. Неше жастан бастап шашты негізі бояуға кеңес бересіз әйелдерге, қыздарға? 20 жастан, 25 жастан, 30 жастан. Деп айтсам екен қазір. Маған қазір 10 жастан, 11 жастан келіп жатыр қыздар. Ерте емес па? Мен де каникулға бояп беріңіз шашымды деп. Сол сияқты. Енді 20 ары қарай. Деп ойлаймыз. Хабарласқан тағы да көрерменіңіз бар, тыңдап көрейік. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз сізді. Саламатсыз, алло. Иә, тікелей эфирдесіз. Құлағымыз сізде. Мен Ақтау қаласынан бастап тұрмын. Атым Айдана. Айдана, иә. Кенжебек мырзаға сұрағыңыз бар ма? Мен ана Кенжебек мырзаға қояйын деген сұрағым бар еді. Қандай? Айта беріңіз. Қандай сұрағыңыз бар? Тыңдап тұрмыз. Менің шашым ана бояп шашымды сарғайтып жаңағы түсін өзгерткен едім ғой, содан шашым вообще өспейді да. Өспей қалды иә, шашыңыз бояғаннан кейін? Иә. Бояғаныңызға біраз болды ма? Біраз болды бояғанына. Уже 2 жылдай болды. Қалай бояңыз? Немен боядыңыз? Сүт, көп сүт сосын. Салонда боядыңыз ба, өзіңіз боядыңыз ба? Жоқ, салонға боядым. Сарғайтты ма? Күйдірді? Иә, сарғайтты, содан кейін. Содан кейін? Түстері. Оның үстінен бояды. Бояттым ғой, енді одан кейін өз шашым сосын сол цветке қаштановый қылып бояп кеттім ғой, содан өз цветімді. Енді 2 жылдай болды дейді. Рахмет сұрағыңызға. 2 жылдай болды дейді. Шашы өспейді, түсіп жатыр. Енді ол кісілердің енді қателігі профессионалдардың жасаған. Енді профессионал деп айта алмайсың ол кісілерді. Жаңа сервистерін, парикмахерлерін жасаған дұрыс емес нәрсе енді. Әр маман өзін кәсібім деп санайды енді. Жоқ, енді ол кісінің шашы жұқа шығар, оны дұрыс жасамаған шығар, білмеймін. Бірақ енді кісіге жаңағындай майлар жақса, осындай жаңағы маскалар жасаса, әдемі болады деп ойлаймын. Көмектесіп қалады. Көмектесіп жазады, иә. Иә, бүгінгі біздің маскаларды сіздер өздеріңіз естідіңіздер, көрдіңіздер. Яғни айран шаштың түбіне, кейін майлы шаш. Иә, сосын қаймақты жаңағыдай шаштың ұзындығына, жаңағыдай ұштанып кеткен шаштарға өте жақсы көмектеседі. Және де үшінші біздің маска зәйтүн майын бір қасық, жұмыртқаның біреуін, және де лимон шырынын, және бал.
барлығын араластырып, шашқа жақсаңыз, шашыңызға нәр береді. Шашыңызға өмір береді. Сұлулық береді, жылтырлық береді. Иә. Міндетті түрде пайдаланып көріңіз. Сізге көп-көп рахмет, Кенжебек. Иә, халықаралық деңгейдегі Кенжебек мырза біздің студияға шақ. Әйтер, стилист, дизайнер, мықты шаш, хейр стилист деп айтуға болады. Көп-көп рахмет. Тек қана сәттілік тілеймін сіздің жұмысыңызға. Сізге де. Үлкен рахмет. Сәлден соң балалардың джинс киімін жаңартамыз. Арнадан алыстамайық. Бізбен бірге болыңыздар. Ұялттық арна көрермендері, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Кез келген ана өз қызын үлбіреген гүлге теңейді. Сол себепті қыздарына ең нәзік, ең жеңіл әрі көз жауын алар киімдерді таңдайды дейді стилист мамандар. Қазір мынадай джинс матасынан тігілген киімдер сәнде, ертеңгіліктерге киюге, қонаққа барғанда кигізе салуға, тіпті күнделікті киім ретінде кисеңізден ғайлы. Қыртысталмайды, және ол оңайлықпен жыртылмайды. Ендеше қарап отырмай, бірге үйреніңіздер. Келесі біздің қонағымыз тігінші маман, дизайнер Құндыз Сраилова келіп отыр екен. Барлығын өз айтып берсін. Құндыз, келіңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз, Құндыз. Рахмет. Түрлетіңіз, көңілгеніңіз қалай? Керемет, рахмет. Сіз студияда көргеніне қуаныштымын. Мен де өте қуаныштымын. Иә. Құндыз, енді қазіргі кезде мынадай джинс матасынан тігілген бас киімдер, шалбарлар, әдемі топик, көйлектер, иә, жейде, көйлек көбейіп кетті. Бүгінгі біздің тақырыбымыз несімен ерекшеленеді? Яғни қарапайым мен джинс қазір мынау күртешесін көріп тұрмын, курткасын, яғни. Бұған көз қалай өңдейміз? Енді бәрімізде балаларымыз бар, немесе біздің кішкентай жүгіріп жүрген үйде балалар. Мысалы, 10 жасар күртеше кішіреп қалады, жеңі қысқарып қалады. Ал өзінің өңі өте әдемі және келгені мақтыруға қимайсың. Қимайсың, беруге де балаларды жоқ. Беруге де қимайсың. Баяғыда береміз ғой. Кішкентай өздері немеремізге, мысалы, немере емес, біздің ағамыздың балаларымызға. Иә. Сол бүгінгі біздің тақырыпта мен қалай осы күртешеге жаңа әдемі сән келтіруге болатынын көрсетемін. Біз бүгін мысалы бұл жең қысқарып қалса, бұл жеңді кәдімгідей қиып, бұл жилетка болады. Сосын сәнді әшекелерді мында келістіруге болады. Сосын осындай трафареттер неше түрлі магазиндер сатылады. Сосын осындай міне краскалармен қосып, бояуларды қосып, әдемі ойлар өрнектерді салуға болады келді. Ол үшін бізге қажетті дүние трафарет. Трафарет, қайшы, асыл тастар, немесе әртүрлі. Маржан тастар, моншақтар. Моншақтар, бұл осындай емес. Скрепкалар, және де үйді бәрімізде бар шығар, ыдыс жуатын кәдімгідей губкалар. Және де осындай арнайы маталарға бояулар. Бояулар. Бұны, мысалы, біз трафаретпен салғанда, жуғаннан кейін ол кетпейді. Бұл бояу қала береді. Кір машинаса салса да, қанша ысқылап жуса да кетпейді. Жоқ, иә. Өйткені бұл бояулар арнайы маталарға арналған. Жақсы. Ендеше бастайық. Бастайық. Біріншіден біз осы... Жеңіл қиып тастаймыз. Иә, жеңді қиып тастаймыз. Мынау тамаша керемет болып тұрған куртканың күртешен жең қиып жатырмыз. Қазір тренд дейді ғой. Кейде мысалға мына шынтағы желініп қалып жатады. Иә. Шынтағы желініп қалып жатады. Мынау жеңдері желінеді бала болғаннан кейін. Таңертеңнен кешке дейін ойында. Сондықтан қазір көріп отырған ата-аналар балаларыңыздың жаңағыдай осында үйдегі ескі жатқан курткалары, күртешелері яғни болса, біздің тікелей эфирден көріп отырып, мынадай оюлар болады ғой. Не болмаса, оюдың орнына гүлдер әдемі. Трафареттер, оны басып аласыз. Қараңыздаршы, қандай әдемі. Қазір неше түрлі трафареттер бар. Балалар қазір өте тез өседі, өзіңіз білесіздер. Бойлары нәзде өсіп қалады.
сондықтан да осындай күртешелерді әдемі сәнге келтіруге болады. Неге осылай мен күртешем? Кеше біз тікелей эфирде бағдарламаның соңында матадан, жібек матасынан, жаңағы үйдегі трикотаж футболкалардан сумка жасағанбыз, иә? Шомылуға барғанда, яғни саяжайға барған кезде қолданатын, ұстайтын, яғни сөмке жасағанбыз. Сол сумканың сөретін жіберген қыздар өте көп болды. Әрине, мен оның барлығын біздің қыздарға, әкімшілік қыздарға жіберген жоқпын, бірақ ішіндегі ең жақсы дейтіндерін, жаңағыдай қызықты дейтіндерін біздің өзіміздің жұмыс жасайтын қыздарға салдым, жібердім. Міндетті түрде тікелей эфирден өзіңіздің жұмыстарыңызды да көріп қаларсыз. Енді біз мынаны қазір картон қағазын алып, мына қараңыздар, жақсы ұстап тұру үшін мына джинс матасына қазір бояған кезде мына картон қағазын сосын мен жаңағыдай қыстырып қоямыз. Жылжымас үшін. Иә. Тіп түзеу болып тұру үшін. Енді қазір осын бір түсті аламыз. Мысалы қыздың күртешкесін. Сурет салған кезде де ыңғайлы, өйткені. Иә. Қараңызшы, қатты. Сіз мынаны аша берсеңіз, кішкене көмектесіп аға. Қолымыз кірлеп қалмас үшін. Осындай киеміз. Боя жабысып қалған. Тамаша. Ол қазір немен сумен араластырамыз ғой, иә? Сумен араластырамыз. Жоқ, ол осылай деді. Қою болып кетпей ме? Қою, иә, кішкене. Сондықтан кішкене су қосу керек секілді. Қылғалам бар ма? Жоқ, оны былай губкамен істей саламыз. Үйде қылғалам болса, яғни кесточкаларыңыз болса, ол да болады, не болмаса осындай ыдыс жуатын. Мандай губка. Қою секілді, иә? Менің ойымша су құю керек сияқты мына жерге, су сол сияқты. Міне қараңыздар, оңай тәсіл. Жігіттердің, не болмаса қыздардың, тіпті балалардың ғана емес, өзіміздің де келмей қалған, не болмаса сәл ескірген, не болмаса бір жаңа, біз қыздар енді әрқашанда былтырғы жазда киген киімді биыл кейде қайталанып кигіміз келмей жатады ғой. Сондайымыз тағы бар. Сонда жаңағы бір сурет салып қойсаңыздар, ол да бір өзгеше болып тұрады. Сіз мәжделді бір шетін бетіп ұстатып кішкене көмектесіңіз. Қайшымен бетіп тұрайын. Аға. Бұл краска өте не екен? Қою ма? Түсі аса оншамыз. Мысалы. Сосын мен кішкентайды салуға болып, мысалы. Қайшы мен ебіп кішкен шетін аға? Жылжымас үшін. Мен ойымша басқа қанық, ашық түстерді пайдаланған дұрыс секілді. Иә, дұрыс. Бізде қазір аздаған жарнама, құндыз жарнамадан соң осы тақырыптары қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Иә, ұлттық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Бүгін күн сәрсенбі. Сәрсенбі баршаңызға сәттілікке толы болғай. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Ата-аналардың дені өз баласымен талғамы сәйкес келмейтінін мойындайды. Әсіресе, балаңыз өтпелі кезеңде жүрсе, онымен санаспаған дұрыс. Сондай-ақ, балаңыздың таңдауымен келісе алмасаңыз, дұрысы дүкен аралауға әкесімен жіберу керек екен. Ал тағы да бір кеңес, қыз балалар көп жағдайда анасының гардеробына қарайды. Сол үшін құрметті аналар, кішкентайлардың сынына ұшырап қалып жүрмеңіздер. Біз бүгінгі тақырымымыз осы кішкентай қыз балалардың, ерлердің жаңадай джинс күртешесіне жаңа бір өң берудеміз. Яғни, жеңі желініп қалып жатса,
не болмаса жаңағы жеңі, не болмаса мынау жаңағыдай шынтақтары желініп қалып жатса, киюге жарамай қалып жатса, оны күртешенің жеңін қиып тастап мүлдем алып тастаймыз, жилет қылып аламыз да, кейін оған трафаретті алып, матаға арналған бояуды бастырып жақсылап мынандай бір жаңа бір қыз әдемі өңбедік. Мынаны алып тастау керек ау деймін кішкене. Ой, тамаша. Міне, мынандай сурет болып шықты. Бұл енді сәл кепкенін күту керек. Сәл кепкеннен кейін бұны сіз тіпті асықпай жасасаңыз, бұны сіз кір машинаға жусаңыз да, қолмен жақсылап ысқылап жусаңыз да, бұл жаңағы жаққан бояу еш кетпейді. Хабарласқан көрермен бар, тыңдап көрейік. Алло, саламатсыз. Тыңдап тұрмыз сізді, тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар, Нұрбегүл. Иә, саламатсыз ба. Құлағымыз сізде. Қай жерден хабарласыз? Рахмет үлкен, жақсы. Мен Шу қаласынан хабарласып тұрмын. Есіміңіз? Гүлбағира. Гүлзағира. Гүлбағира, есіміңіз қандай ерекше? Гүлбағира, құлағымыз сізде. Қандай сұрақ бар? Сізден сұрайыншы деп едім, ана краска, қандай краска? Бұл матаға арналған бояу. Арнайы матаға арналған бояу. Иә, солай сұрайсыз. Сіз бұрын соңды осындай джинс күртешелеріне, матасына бояумен бояп көрдіңіз бе, әлде көрмедіңіз бе? Жоқ, соны көрген емеспін, сол ғой сұрап отырғаным. Иә, дұрыс қой, бірақ жаңағы неше түрлі пинеткалар, шапка, шарф, жилеткелер тоқимын, құрақ құраймын, қыздарым бар, бірақ та мына бояуды не көрмепті, соған сұрап жатқаным ғой. Иә, жоқ, бұрынғы кездері бұл бояу түрлері бір басқаша болатын, әр жыл сайын бояулардың да түрлері өзгеріп жатады ғой. Бұрынғы бояулар болатын, синка деген оны бір болады ғой бояулар. Жаңағыдай көк қылатын, ақ матаны жаңағыдай көкке боямыз келсе, ол басқаша. Ал мынау қазіргі кездегі мынау джинс маталарына, мақтаға, трикотажға, әртүрлі маталарға сурет салуға болады, және де бұл бояу кетпейді мүлдем. Кәдімгі киімге бояу салатын бояу. Енді және бояулың да түрлері бар ғой, тағамға қосатын бояу. Иә, пищевой краски дейді. Енді бұған қазір жылтырақтармен сіз өзіміздің ойларымызды, суретімізді белсендіріп, әдемі істеп осындай әртүрлі безендіріп, иә. Әдемі тастарды жапсыруға қабылдаңыз. Сіз бірінші мына жаққа жағып алсаңызшы, содан кейін барып мына тастарды жапсырасыз, өйткені сіздің қолыңыз кішкене ыстық, кішкентай болғаннан кейін. Сіз ішіне кетпейді. Құндыз мына жерге жағыңыз. Енді қай жерге қондырамыз? Так, енді бұл жерді істедік, енді жағасына істейік. Жағасына? Мына жақ арты жағы болды ма? Болды, иә. Осыны бүйтіп қозғалмас үшін кішкене кепсін. Так, бұнда міне ағасын ақ маржандардан жасайық. Маржан тастарынан. Иә, сөйтіңіз де. Ең керемет осы ғой, тоқтаңыз. Осылай міне. Жоқ, мына бар. Былай ма? Жоқ, жоқ. Осыны үстіне қаратып. Үстіне қаратып. Ерекше. Эксклюзит сондай бір. Бұл тастарда түспейді. Өйткені ыстық желім. Мынау біздің пистолетті сіздер көресіздер ғой, көбінесе тікелей эфирде қолданамыз. Көп болып кеткен жоқ па? Жоқ. Енді бұл да ішкі жағына қарайды. Иә, аха. Ерекше болып шығып келеді. Бұл енді өздері қалай ұнатасыздар? Көбірек болады мысалы жапсыруға. Міне. Қандай әдемі. Мына жерлерінде тастарды жапсырып қойдық. Мына жерге бір екі тас салып тұрайықшы. Иә, мына жеріне. Бір ашық болып қалған секілді. Екеуі да жағына. Бір-біріне қарап тұрсын. Және мына жеріне. Мен де осы тікелей эфирді жүргізіп біраз қолым босаған кезде осындай қолөнер шеберімен мен де айналысып кететін секілдімін ғой.
қарап отырып өзің қызығасың. Бұны жасамау мүмкін емес секілді. Сондай әдемі. Ерекше. Хабарласқан тағы да бір көрермен бар, тыңдап көрейік. Алло, сәлематсыз ба? Тікелей эфирде, сіз тыңдап тұрмыз сізді? Құлағымыз сізде, алло. Сәлемесе, мен жүн соққанды сары түске бояйын деп едім. Құдай сол. Сары түске? Мен жүн соққанды сары түске бояйын деп едім. Бояй беріңіз? Жақсылаттыр. Сары түске, яғни бояу, жаңада киімге арналған бояуды аласыз да? Жақсылаттыр, барлық жағынан мына қолыңызға қылғаламды алып, кесточканы алып, бояп қоясыз. Болды. Содан кейін барып жусаңыз да ол кетпейді. Гүл салып қоюға да болады, е? Гүл салып қоюға болады, е? Немесе бұндай мысалы, біз міне осындай трафаретті аламыз да, әртүрлі. Бұл дайым кәмгіде сатылады магазиндерде, дүкендерлерде. Соның әкеп үйдегі, е, жолбарыс. Өте әдемі болады. Мысалы, ұл балаларға бұл керемет болып көрінеді. Мысалы, бұл осылай келтіресіз. Кәдімгіде әдемі жолбарыстың түрі болады. Ерекше. Қыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ендеше біздің студиямызға қызыңыз келіп отыр екен, е? Аяулым есімі. Аяулымды шақырайық кішкентай. Келіңіз, аяулым. Аяулымға қазіріне жасалынған жұмысымызды кейіп көрсетейік. Сәлематсыз ба, студиямызға қош келдіңіз. Неше жаста? 14. 14 жаста? Ой, қандай тамаша. Аяулым, ұнай ма? Иә. Қандай джинстар, иә? Киесің бе өзің? Иә. Анашыңның жасаған жұмыстарын өзің қайталап жасайсың ба үйде? Менің ойымша бұл өте оңай. Оңай секілді, иә? Сурет салуға жақын ба? Ой, өте әдемі, неше түрлі әдемі суреттерді, модельдерді салады. Жақсы, ендеше аяулым қазір киіп көрейік. Абайлаңыз. Бісімді. Тікелей эфирде жасалынған жұмыс. Ой, қандай шапшақ. Өзінің күртешесі, е? Бұл міне қысқарып қалған, 10 жаста киген. Бірақ та жеңі қысқарып қалды. Иә, жаңа жеңі қысқа болды. Өңі бір керемет болып тұр. Енді болды, осы мен ақ. Ал енді артына көрсетіп жүріп. Артқы жағында көрсетсеңіз болады. Анасының жаңа тікелей эфирде жасаған жұмысы. Көрімдерге тағы да бір рет көрсетейік. Қатырыңыз, иә. Мен қараңыздар, қандай ерекше болып шықты. Келе ғой, аялым. Жылтырап, күнелері, тастар. Өте әдемі. Тағы да енді біз білмейтін, қандай маталарға тағы да осы бояуды қолдансақ болады? Бұл трикотаж, ХБ хлопы дейді ғой. Мақта матасы. Мақта матасы. Және де тафта, бұл өте бояулар өте жақсы жатады. Және де түсі кетпейді. Осы түстердің сән алуан түрлері дүкендерде қазір өте көп. Дайын. Тек қана сіздің қызығушыңыз болса болды. Иә, құрметті көрермендер, тағы да бір айта өтейін. Енді бүгінгі біздің осы тақырыпты көре алмай қалған жандары болса айтарым, біз бір аптадан соң, міндетті түрде бір аптадан соң осы YouTube арнамыз бар, бірге таңдаймыз бағдарламасының сол жерге осы жасаған жұмыстарымызды салып отырамыз. Және де сол жақтан көре аласыз. Және де кешкі сағат 7-8-дердің шамасында 3w.kasterk.kz сайтына кіріп, сол жақтан мұрағаттан, яғни архивтен осы біздің тақырымымызды болған басынан аяғына дейін бағдарламамызды көруге де мүмкіндіктеріңіз бар. 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз. Сұрақтарыңыз болса, Құндызға қойыңыздар. Дизайнер, стилист. Көп-көп рахмет сізге, Құндыз. Аялым сізге де көп-көп рахмет. Сәлден соң үйде отырған әйелдердің уақытын дұрыс ұйымдастырамыз. Арна қосылы болсын, бізден бірге болыңыздар. Ұялтық арна көрермендері, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз сіздермен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламаны жалғастырақ. Үй шаруасындағы әйел болу қиын ба? Жұмысқа барып келудің қажеті жоқ. Ұйқыны қандырып, сүйікті істермен айналысуға болады деп ойлайсыз ба? Қателесесіз.
Дұрыс уақытын ұйымдастыра білетін әйел күніне 2 сағатын тамақ әзірлеуге, 5 сағатын бала тәрбиесіне, қалған уақытын өзіне арнайды дейді біздің келесі қонағымыз. Таныс болыңыздар, қазір барлығын өздеріңіз түсінесіздер. Қызықты ерекше тақырып қалып тұр. Гүлсім Елемес қызын шақырайық. Келіңіз Гүлсім ханым. Ана сүйікті жар өзі осы қазір айтайын деп отырған күнделіктің авторы, барлығын өзі қазақшаға аударып қазір сатылымға қойылған. Біздің қыздар да әйелдер де осы күнделікпен пайдаланып жүр. Мен өзім ашып қарап таңғалып отырмын. Өйткені мен өзім күнделіксіз өмір сүретін адам емеспін. Күнделікті, бірақ енді мен өзіміздің отандық кәсіпкер Серік ағамыз Бесекеев. Соның үлкен қалың күнделігін алып пайдаланам. Ол енді бір 3-4 жылға пайдаланған, өте ыңғайлы. Енді сіздің шайға жетеді. Бұл үш айға. Иә, үш айға мақсат қоюға. Бірінші бетінде. Үш айда кезінде былтырлар Шамиль Аляудиновтың күнделіктерін пайдаланатын. Сондай ма? Иә. Ал енді сіздің күнделікті қарап өте несімен ерекшеленеді? Бұл енді біріншіден мен өзім қазақша күнделік іздедім да. Мен өзі бала күнінен жоспарлауға үйренген адаммын. Иә. Жоспарламай ештеңе істей алмаймын. Сондықтан жоспарлауға үйренгеннен кейін қазақшасын іздедім. Маған мынау беттерде сөздердің қазақша сенбі жексенбі деген сөздердің қазақша жазылғанын қаладым. Мен іздедім, бүткіл қалаға барғанда осындай күнделік іздейтін жоқ. Сосын мен неге өзім шығармасқа деген ой келді. Мынау бірінші беті жоспарлы, мақсат қою. Міне мына жерде отбасы, кәсіп, сосын денсаулық, мына төртінші бөлікті мен бос қойдым, өйткені осы жерге әркім өзінің сүйікті ісі. Мысалы, любой бір затты жазуға болады. Тапсырма? Иә. Тапсырма ол мақсат қойғаннан кейін әр мақсатқа апаратын тапсырмалар болады. Соның жиынтықтары жазылады. Егер мақсат айқын болса, армандар орындалады дейді. Ең бірінші бетте солай жазылып тұр. Екінші бетті ашып көрген кезде бұл да сол, иә. Иә. Сыймай қалып жатса дейді. Мына жерде сандар. Мынау күнделікті. Мынау күннің даталары 31 күн айына бар. Сосын айдың атаулары қазақша. Таңғы, түскі. Сонда өзінің жейтіні ме әлде пісіретін тағам? Жоқ, отбасына дайындайтын тағамның атауы. Мысалы, біз көбіне ойланып жүріп көп уақыт өткізіп аламыз. Палау. Таңертең бастаймыз, бүгін не тамақ істесем екен, түскі асқа не дайындасам екен, кешке не дайындасам екен деп, иә. Ал мен күні бұрын дайындап, яғни мысалы мен бір аптаға керекті жаңағы тағамдарды сатып алып қоямын. Даже қанша грамға дейін керек, қанша килограмға шейін керек. Палау. Менде уже заранее дайын тұр. Палау, лағман, мына жерде бір манты дейік. Иә, манты, иә. Үшеуін жазып қоямыз. Салат, менде даже қазір салатқа дейін дайындап үлгеремін мен. Кәдімгі ана түріктің сериалдарында қызығасың ғой дастарханы қандай деп. Менде сондай дастархан болады. Мақтанып қояйын. Қандай тамаша. Өйткені мен үлгеремін соған. Мына жерде таңғы ас, түскі ас және кешкі ас жазылады. Табысқа жетуге 4 қадам дейді. Ол енді сүйікті кәсібіңе апаратын күнделікті бір рет қадамдар. Қадамдар, күнде қайталанатын қадамдар. Мысалы, бір ақша деп алып көрейік. Мысалға, айына 30%-дан біз қаражатымызды көбейтіп тұруымыз қажет, иә? Мысалы, жоқ деп айтайыншы, бір 50-100 мың теңге деп алайық, иә? Сонда 50. Біз 3 айға арналған ғой. 3 айда біз оны 300 мыңға қылып көбейткіміз келеді, иә? 400 мыңға қылып көбейткіміз келеді. Мен мысал ретінде айтып жатырмын. Әркімнің табысы әрқалай. Қазір енді көрерменде шулап кетеді. Сондай бар ғой біздің. Мысал ретінде айтып жатырмын. 100 мың теңге, оны 3 есеге көбейтеміз десек, 300 мың теңге деп жазамыз. Соған жетуге 4 қадам. Иә, күнделік 4 қадам жазып отырады. Мысалы? Мысалы менде былай болады. Мен Инстаграмда парақшамдағы оқырмандарымды көбейткім келеді. Иә, мысалы. Әлеуметтік желідегі. Иә, мен сосын мына жерге жазамын мысалы. Блогерлермен сөйлесу. Сөйлесу. Жарнама беру. Жарнама беру, иә, дұрыс айтасыз. Пост жазу. Пост жазу. Даже мынаның шетінде қазір постқа мен отдельно мына жерде бар. Мынау мен өзім ұстап жүргенім, қазір осыда көрсетейін. Контент план деген бар, мына қызым жатқызып тастапты. Мынау жоба мысалы бірдеме, мысалы біз енді әйел адамдар әртүрлі іс бастаймыз ғой. Менде 2-3 не бар да жұмыс. Сондықтан атауын жазамын да сары. Мысалы, кәсіпкер ханның жобасының айлық контент жоспары мен бір ай бұрын осыны жазып қоямын сосын. Енді не жазсам екен деген тақырыптан арылу үшін менде бір ай алдын ала бәрі көрініп тұрады. Тек мен сонда үлгересің. Яғни әр күн сайын пост жазу отыра бересің. Анау жерде тақырып дайын. Табысқа жетуге 4 қадамды жазасыз. Ол 3 айдың күнделігі. Енді күндік жоспар бүгін. Күндік жоспарда ол әр кезде әртүрлі болады. Мына жаққа барып кездесуге барамын. Салық комитетіне бару,
Мысалы, бірге таңдайыңызға бару бүгін, деп жоспарлап жазып қоямыз. Адаммен жолығу, не болмаса қонақ күтуім, үйде отырған әйелдер ғой көбінесе. Үйдің де шаруалары болады. Үйдің де тірліктері, қонақ күту. Одан кейін барып, ана баламен сыртқа шығып ойнап келу. Оның бәрі жазылады осы жерге. Сосын сатып алу керек дүниелер. Мысалы, біз дүкенге барамыз да, ой, бір нәрсені ұмытып кеттім, үйге қайтып келіп тұрамыз, иә. Ал мына жерге мен ертерек күні бұрын, мысалы, мен ойыма келеді, осы үйде жуа жоқ екен, мына жерге жазып қоямын. Сосын нақты дүкенге баратын кезде мынаған бір қарап аламын парақшама. И осылар керек екен, тез жазып аламын. Және бұның барлығы біткеннен кейін бүгінгі кешкісін өз-өзіме жауап беремін. Қорытынды жасаймын. Бүгінгі күн қалай өтті? Үйде отырған әйелдер өзімізге өзіміздің бағамыз түсіп кетеді да көбіне. Өзіміз бағаламай кетеміз. Өзіміз ең соңғы орында қаламыз. Сондықтан бізге ешкім мақтау айта бермейді, өйткені сөйлесетін орта аз. Енді мына жерде мен өз-өзімді мақтаймын. Гүлсім, жарайсың. Сен бүгін ана клиентпен сөйлесе алдың, жарайсың. Сен бүгін кездесуді жақсы өткізе алдың деген сияқты осындай нәрселерді мен өзіме жазамын. Сен күшті қылып тамақ дайындадың. Иә, қонақты жақсы күттің. Иә. Салатың өте дәмді болды деп өзіме жазамын. Кішкентай болса да жетістіктер. Иә. Осы сол кәдімгі үлкен жетістік. Мүмкіндік болып жатса, үйдің ішінде мен спортпен шұғылдандым 15 минут. Сен жарайсың. Иә. Мен арықтадым деген сияқты, қазір көп қыздардың проблемасы ғой, менде ондай проблемалар жоқ, арықтау деген. Түсінікті. Осы ретте ақпарат айта өтейін. Бір жылда үй шаруасындағы әйелмен жуылатын ыдыс аяқ салмағы 5 тонна. Үстелден ыдыс жуатын раковинаға дейін жыл сайын қарапайым үйде отырған әйел 1500 километр өтеді екен. Ал 4 мүшеден атқаратын отбасының анасы жыл сайын 18 мың рет қасық, 13 мың рет тәрелке, 8 мың рет шыны жуады екен. Көрдіңіздер ме? Есептеп қойған ба? Иә, әйелдердің шын үйде отырғанда да сен не істеп үлгере алмай жатсың, үйде отырсың ғой. Иә, сөйтіп айтады ғой, иә. Ең әрине, бірақ енді қазір біздің көріп отырған апаларымыз айтуы мүмкін. Қой. Баяғыда біз мындай қағазсыз ақ үлгерген. Иә, иә, иә. Алдында суарғанбыз, сауғанбыз, 10 баланы да тапқанбыз, 15 бала болатын шал деген далада. Біз өзіміз сиыр сауамыз. Енді ол кезде кішкене атам бар деп айтады. Иә, кір машинасы да болмайтын, мынау газ да болмайтын, от жағатынбыз деп айтуы мүмкін. Бірақ енді апалар, бұрынғы кездер, иә, сіздер енді басқаша болатын. Қазіргі кезде қазір мобильді барлығын, бәрі минут секунд сайын өзгеріс қазір деген. Сондықтан ақпаратты қабылдамасаң, қарайып қаласың. Адамда деградация деген болады. Сондықтан сіз өзіңіз дұрыс айтасыз, өз өзіңе деген сенімің жоғалады. Бұрынғыдай емес қой, әйелдер қазір іс жағдай. Универсальный болып жатыр ғой қазір әйелдер деген. Иә. Барлығын үлгеру керек. Солай сәнді ма қазір әйелдер? Сәнге де, талғамға да, киім үлгісі де, білім жағынан. Иә. Қайырға білім беру жағынан. Біз ойлаймыз ғой, бала тәрбиесі деп. Киімі бүтін болса, тамағы тоқ болса, ауырмаса болды. Жоқ, баламен кәдімгідей айналысу керек қой, уақыт бөлу керек. Өйткені қазіргі заманның талабы сондай. Ертең ол дұрыс ұрпақ шығу керек. Ол маңызды нәрсе, бүкіл жұмыстардың ішінде ең маңыздысы бала тәрбиесі. Соның бәрі мені осындайға алып кетті. Және де сізді күнделік жинақтайды. Дағдыланасыз, соны әдетке айналдырасыз. Сіз білесіз бе? Әр жеткен жетістік деп айтайын. Жарайды, тіпті тағамды да жақсы айттыңыз. Әйел адамдар таңертең пісірген тамағы тұл түстен не жайымдайым, енді кешке не дайындайым. Алған тағамдарыңыз, сосын мынау күндік жоспарларыңыз, соның барлығын идеялар қазаны деген бар. Соның барлығын осы күнделікке тізбектеп жазып. Мен мына жерде қазақтың иісі шығып тұрса деп ойладым да. Күнделіктен. Бағасы қанша енді қазір көрсем? Бағасы қол жетімді 3000 теңге. Әр дүкеннен табуға бола ма, әр қалада бар ма? Жоқ, мен оны тек Инстаграм арқылы ғана жүргізіп отырмын. Дүкендерге ұсынып көрген, біздің мына Астананың дүкендері кішкене қазақ. Құдай қаласа сізге табыс беріп аламыз міндетті түрде, көрсем. Сәттілік сізге. Ісіңізге. Иә, табыс тілеймін. Көп рахмет. Қазақтың осындай әйелдері көп бола берген. Иә, құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kasterka.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Болашаққа бағдарымыз айқын болсын. Бақытты сәттеріңіз көп болғай. Аман сау болыңыздар.